Йоу, барлықтарына сәлем, достар! Сіздермен Нелзи. Қалайсыңдар, достар, амансыңдар ма? Бүгінгі видеода мен дейтін өте кереметтей мебель модтарды көрсететін боламын. Ал сіздерден жай ғана лайк және комментарий және тіркелуді сұраймын. Иә, достар, мен ютубта 7 ай жоқпын. Иә, достар, 7 ай жоқ болуым себебі өте көп жұмыс, сабақ, в общем, көп, достар. Және де мен дейтін бір апта бұрын ютубқа оралған болатынмын. Әрине, менің екінші арнам бар, сол кезде соған тіркеліп кетіңдер, если че. Нағыз осы видеода да активный болып жатсаңыздар, просмотр көп, лайк жиналып жатса, осы арнада мен қалатын боламын. Әзірше менің екінші арнама тіркеліп кетіңдер, ол жақта өте керемет модтар мен сериалдар түсіріп жатырмын. Ал біз видеоға қарай кеттік. Давайте, go! Ең алдымен, достар, менің описаниямдағы ссылкаға өтіп, осы нені, модты жүктеп аласыздар. Бірінші осы жердегі бірінші қарап шығуларыңызға да болады. Өте көп мебель модтар және бір жақсысы, бұл блоктар, мобтар емес, бұл өте жақсы. Так, астына жүрейік. Достар, міне, осы екі файлды жүктеп алуларыңызға болады. Ана мына үшіншісі, мынау версияларды қарауларыңызға болады. Өзіңіздің версияларыңызға сәйкес болса немесе одан жоғары болса, жазып алыңыздар. Мына үшінші ссылканы жазбай ақ қойыңыздар, ол картасы. Ал тек осы екі файлды ғана жазыңыздар, достар. Бірінші тұрған екеу, мына астындағысын жазбай ақ қойыңыздар, бұл картасы, достар, модтың. Иә, жазып алғаннан кейін сіздер дейтін бірден неге, файлға қарай барасыздар. Достар, жүктеп алғаннан кейін сіздер дейтін «Все файл» деген файлға кіресіздер. Бұл Play Markеттен жүктеп алсаңыздар болады. Және бана жазып алған файлыңыздың үстінен басасыздар. Міне, менікі, мысалға, міне, мына файлдың үстінен бассам, сізді резко Майнкрафтқа лақтырып жібереді. Модты қосып, Майнкрафтқа кіргеннен кейін осындай осындай жерлерде, так, осы жерлерде сіздерде өте көп мебель модтар шығатынын қараңыздар, достар. Бұл бір жақсысы, блоктан өте керемет, иә. Сіздер де тартып, жүктеп алсаңыздар болады. Яғни айтқанда, мен барлығын обзор жасап көрсетпей тұрған жоқ еще, онда видео өте ұзақ болып кетеді. Қазір осы өзімнің инвентарымда тұрған мебельдерге обзор жасайтын боламын. Так, осы жерге қойып қойған шығармын. Иә, болды, басқа жерлерде мод не жоқ. Қазір мынау дейтін не, звонок типа соққанда. Так, мына жерде біріншіден, мына жерде душ. Иә, өте керемет, достар, қараңыздар. Мынау өшіріп істеуге болады. Қазір өшіріп тастайын. Ох, кері қосып қойыппын ғой. Так, бір басамыз, все. Так, міне, болды, өте керемет. Мынаны қоссаңыздар, кері душ қабылдап алсаңыздар болады смело. Иә, мынау бізде холодильник. Холодильник, холодильник ішінде не бар? Так, ештеңе жоқ, нормально. Так, мынау дейтін елка мен подарка. Так, ішінде, о, мынаның ішіне подарок салып қоюға болады. Осыны істейік. Иә, бірақ, иә, мынау холодильник, мынау дейтін раковина, типа қол жуып аласыздар. Мына телевизор, по идее, білмеймін. Мынау ванна, мына ванна болды, иә, отырмайды. Так, мынау туалет, енді өте керемет а деп себесіні. Енді, достар, енді негізгі модтар осы инвентарымдағы модтарға, мебельдерге обзор жасадым. Енді мынау дейтін қоңырау. Енді осы мен, енді біздің видеомыз аяқталды, қалғанын өздеріңіз қарап аласыздар. Осымен біздің видеомыз аяқталды. Сіздермен болған Налзи. Давайте, достар, аман сау болыңдар.